Ақпараттарымызды сабақтай түссек, қоғам қайраткері жерлесіміз Нұртас Дәңдібайұлы оңдасыныптың 110 жылдық мерейтойына арналған шаралар легі қаламызда кең көлемде жалғасын тауып жатыр. Бұл сөзімізге кеше Балуан Шолақ атындағы стадионда өткен ардагерлер арасындағы волейбол турнирі дәлел. Өңіріміздегі бірқатар ардагерлер қатысқан шараның басты мақсаты салауатты өмір салтын қалыптастыру. Толығырақ әріптесім Олжас Тілесұлының бейнежүгінде. Киелі Түркістан жері өз перзенттерінің Нұртастай кемеңгердің, Саттардай қаламгердің мерейтойларын кең көлемде атап өтуде. Кеше Балуан Шолақ атындағы спорт ғимаратында Нұртас Дәндібайұлы оңдасыныптың 110 жылдығына арналған жасы 40-тан асқан ардагер спортшылар арасында волейболдан турнир өтті. Спорттық бәсекеге облысымыздың бірқатар аудандарынан 8 команда қатысты. Қазақстанның еңбек сіңірген қоғам мемлекет қайраткері Нұртас Дәндібайұлы оңдасыныптың 110 жылдығына арналған мерейтойларға жарыс болды. Нұртас Дәндібайұлы оңдасынып 1904 жылы Түркістан қаласында шығайы келмей дүние келген, 1989 жылы қайтыс болған, өкімет басқарған, мынау Гурьев облысында облыстың әкімі болған, Москвада қазіргі кезде сол марқұм болды. Қазір сол кісінің 110 жылдығына арнайы жарыс өткізіліп жатыр. Ойын алаңында қызу қарсыластық дами түсті. Әрбір команда жоғарғы физикалық дайындықтарын және жеңіске деген ынтасын көрсетті. Бір айта кететіні, ардагерлер арасында волейболдан турнир өткізу қаламызда соңғы жылдары жақсы дәстүрге айналып отыр. Айтулы мерейтойға байланысты әрі жастарды тәрбиелеуде және олардың физикалық түрде шынығулары үшін мұндай спорттық шараларды өткізудің алатын орны ерекше екені белгілі. 40 жастан жоғары ардагерлер арасында волейболдан жарыс өтуде. Жарысқа 8 команда қатысты. Соң қазір 4 команда финалға шықты. Ол Сайрам ауданы Қарабұлақ ауыл елді мекенінің команда Сарқын Су Шымкент қаласынан, Түркістан және Мұнар техникалық колледж командасы 4 команда финалға шығып отыр. Түркістан қаласы әкімдігінің демеу болуымен ұйымдастырылған сайыстың қорытындысы бойынша суырылып алға шыққан 4 команда ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Олар Түркістан қаласы Достар құрама командасы, Шымкент құрама командасы, Сайрам ауданы Қарабұлақ елді мекенінен келген команда және де гуманитарлық педагогикалық колледжінің командалары. Бірінші орынға 70 мың, екінші орынға 50 мың, үшінші орынға 30 мың, төртінші орынға 10 мың көлемінде ақшалай сыйлықтар берілсе, қалған командаларда бағалы сыйлықтарды еншіледі. Олжас Тілесұлы, Нұрсұлтан Ескендір, Тұран, Түркістан.